Соң қоңырауға санаулы ғана күндер қалды. Елімізде 25 мамыр оқу жылының аяқталуына байланысты ішкі істер министрлігі үндеу жасады. Онда олар ата-аналар мен түлектерді соңғы қоңыраудан кейін болатын бейресми жиындарды жасамауға шақырды әрі бітірушілерді үлкендердің бақылауында болу қажеттігін жеткізді. Құқық бұзушылық анықталған жағдайда дереу 102-ге, ал төтенше жағдай туындаған кезде 112 нөміріне хабарласуды сұрады. Әрі былтыр жаз мезгілінде суға кету жағдайы тіркелген екен, сондықтан рұқсат берілмеген орындарға шомылмауды да тоқтау қажеттігін ескертілді. Салтанатты іс-шаралар барысында полиция органдары қоғамдық тәртіп пен жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша барлық шараларды қабылдайтын болады. Ішкі істер министрінің тапсырмасы бойынша әрбір оқу орнына жауапты полиция қызметкері бекітілді. Патрульдік нарядтар іс-шаралар өткізетін орындарға барынша жақын болады. Соңғы жылдардағы тәжірибеге сүйенсек, мектептердегі соңғы қоңыраулар аяқталғаннан кейін ата-аналардың рұқсатымен көптеген түлектер іс-шараларды өз бетінше жалғастырады. Өкінішке орай, жасөспірімдердің көлік тізгіндеуі қайғылы оқиғаларға әкеп жатады. Өткен жылы мұндай фактілер Жамбыл, Атырау облыстары және Алматы қаласында орын алды.